Отырауданда ветеринария саласының қызметкерлері бас қосты. Олар аса жұқпалы аурулардың алдын алу, жұқпалы емес ауруларды емдеу тәсілдері жайында ой бөлісті. Айта кетейік, аудандық ветеринария бөлімі мұрындық болған шарада Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің профессор мамандары келіп дәріс оқыды. Мал дәрігерлік қызмет салғырт қарайтын сала емес, халқымыздың денсаулығы алғашқы орында болғандықтан азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету басты мақсат. Осы қағиданы ұстанған сала қызметкерлері жоғары оқу орнының оқытушылары берген дәрістерін сенен қойып тыңдады. Бацилла деген сөз ол анаэробты деген сөз. Спора түзуші аэробты от дегенмен қолданатын тыныс алатын микробтарды бацилла дейді. Ал кластридиум деген, бұлар анаэробты микробтар. Ау, значит, вот тегі жетпейтін жерлерді өсіпірі. Бұл ауырлар біздің оңтүстік Қазақстандардың көп тараған Сібір жарасы бойынша өте тұрақты олайсыз бұлттар көп. Сол ауырлардың бәрін жеңіл үшін сол жерлерде шектеулер қойылған. Қазіргі таңда елімізде мал шаруашылығы алдыңғы қатарда. Малды асылдандыру қарқынды дамып келеді. Еті көп, сүті мол, төрткілікті көбейту қолға алынған. Ендігі мақсат төрткілік арасындағы аурудың алдын алу. Ол үшін ветеринар мамандарға артылар жүк ауыр. Өйткені халық арасында медицина адамды, ал ветеринария адамзатты емдейді деген тәмсіл бар. Жалпы айтқанда ауданымыздағы қазіргі осы алдын алу, аса жұқпалы алдын алу шараларымен ветеринар дәрігерлер жұмыс атқарып келеді. Олардың біліктілігін әрине жетіліктерін атқару мақсатында Мұхтар Әуезов атындағы аграрлық университетпен бірге келісімшартқа отырып осы кісілердің дәрістерін әрі қарай жеткізу мақсатында бүгін үлкен іс шаралар атқарып жатыр. Шара барысында аурулардың алдын алумен қатар емдеу тәсілдері де түсіндірілді. Сонымен қатар жетілдірілген отандық дәрі дәрмектерді тиімді пайдалану бойынша да ақпараттар берілді. Орынбек Қасымбеков, Ержігіт Малиев, Дидар Әубәкірұлы, Тұран Ньюс.